Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында да Жәутіков атындағы республикалық мамандандырылған физико-математикалық орта мектеп-интернат түлектеріне салтанатты түрде аттестат тапсыру рәсімі өтті. Мектепті бітіруші 307 түлектің 71-і алтын белгімен бітірді. Алтын белгі иегерлерін білім және ғылым вице-министрі Такир Балықбаев құттықтады. Бағдаулет Әбиев кішкентайынан инженер болуды армандаған. Жәутіков атындағы республикалық мамандандырылған физика-математикалық орта мектебінде жоғары дәрежелі ұстаздардан терең білім игерген оқушы ұлттық бірыңғай тестілеуден 118 балл жинады. Мен өзім болашақ инженермін деп айтсам болады. Осы еліміздің техникалық бағытта дамытуға үлкен үлес қосқым келеді. Осы алғашқы қадам әрине бұл Қазақ-Британ техникалық университетіне тапсырдым. Қазіргі таңда егер де түсіп жатсам, білімді тереңдетіп одан әрі үлкен маман болып шығуға тырысам. Абай атындағы республикалық мамандандырылған дарынды балаларға арналған қазақ тілі мен әдебиетін тереңдете оқытатын орта мектеп интернатын 83 оқушы бітірді. 10 оқушы алтын белгі иегері атанды. Мектеп бітірушілерді құттықтаған вице-министр ұстаздар қауымына да алғыс айтты. Ұстаздардың да барлығының еңбегі осы жерде өте үлкен деп ойлаймын. Сол себепті бүгінгі жастарға, осы мектептің жастарына және республиканың барлық мектептерінің жастарына мен шын жүректен құттықтап және алдағы уақытта үлкен табыс тілегім келеді. Алматы қаласы бойынша 7902 оқушы мектеп бітірсе, 225-і алтын белгі иегері болды. Әрбір үшінші алматылық оқушы 100 балдан жоғары жинаған. Нұрлан Наурзалиев, Талғат Бекпенбетов, ұлттық арна.